Шымкенттіктерде қос қуаныш көптен бері пәтер кезегінде тұрғандар айтулы датамен орайластырылып, су жаңа пәтер кілтін иемденді. 304 отбасымен қатар реновация бағдарламасымен апатты деп танылған үй иелері де жаңа баспанаға көшіп, қоныс тойын тойлады. Пәтер кілтін шаһар басшысы Ғабит Сыздықбековтің өзі табыстады. Бұдан соң ол таяуда пайдалануға берілетін екі бірдей жайлы мектепті аралап шығып, нысандардың құрылыс қарқынына тағы бір мәрте көз жеткізді. Әріптесім Қанат Жолдасбек сөз саптасын. Қарлығаш Әлімқұлова бұған дейін көзге түртсе көргісіз, әбден ескіріп тозған апатты үй тұрғын еді. Айтуынша, лашық үйші зиянкесті жәндіктерге толып, аяқ алып жүру қиын болған. Жаңбыр жауса, 40 жамау шатырдан су өтіп, әбден әбігерге түсуші едік дейді ол. Енді реновация бағдарламасымен ескі үйінен екі есе үлкен шаңыраққа қоныс аударып қуанып отыр. Көрген қорлық қорқынышты түсті өте шықты деп дән риза. Тұрып жатқан қазіргі үйіміз тарақан басып кеткен. Крыса бар, еще сасыйтын еді, су алатын постоянно жыл сайын. Қалай жаңбыр басталады, солай су алатын еді да. Квартирам 43-те 3 квадрат еді, 3 бөлмелі. А қазір мен алып отқаным 85 па сондай. Мемлекет басшысы 2029 жылға дейін республика аумағындағы 1500 тозығы жеткен тұрғын үйді бұзып, иелеріне жаңа пәтер беруді тапсырған. Тапсырма аясында жоспар құрылып, жүйелі жұмыс қарқын алған. Қазіргі таңда Шымкенттегі 2000-нан аса көпқабатты тұрғын үйдің 70% жарты ғасырдан асқан ескі үйлер. Оның ішінде апатты деп танылған 134 үй бар. Ол жақта тұрған квадратураларыңыздың үстіне қосып берді ғой қазір, дұрыс па? Бұл жердің бәрі дамитын болады келешекте. Қаламыз дамып жатыр қазір. Үйлер салынады көп. Бүгін Ақжарқын Шойбекованың да қуанышында шек жоқ. Өйткені ол тұрғын үй кезегінде тұрып, бұл сәтті 12 жыл күткен. Өзіне тиесілі пәтер ішін аралап, сапасы мен сән үлгісіне ризашылық танытқан тұрғын баспана мен күткеннен де әдемі, ыңғайлы екен дейді. Толады көңілім, аурасына да, бөлмесіне де, бәріне көңілім толады. Тұрғын үй кешені Бозарық шағын ауданында орналасқан пәтерге қол жеткізіп баспаналы болғандардың дені үй кезегінде тұрған азаматтар мен отбасы банк көмегіне жүгініп несие рәсімдегендер. Арасында асыраушысынан айырылған ерекше күтімді қажет ететін балалары бар азаматтар мен мүмкіндігі шектеулі жандар да бар. Кешен заманауи үлгіде бой көтеріп, құрамдас бөлігі ретінде маңына футбол, спорт және балалар алаңшасы салынған. Сондай ақ қала әкімі қатысуымен Абай ауданында орналасқан 2000 орындық және Қарабастау тұрғын алабынан бой көтерген 1200 оқушыға арналған жайлы мектептердің техникалық ашылуы өтті. Мемлекеттің қаржысы сіздердің қаржыларыңыз, осы балдардың қаражаты. Үйде қалай қараймыз өзіміз? Балдар солай емес пе? Өзіміздің заттарымызды қалай қараймыз? Солай қарау керек. Аталған білім мекемелері заманауи үлгіде жабдықталып, оқушыға керектің бәрі қарастырылған. Бастауыш және жоғары сынып оқушылары бөлек жеке блокта тәлім алады, сондай-ақ ерекше қажеттілігі бар білім алушылар үшін арнайы кабинеттер, STEM зертханалар, робототехника сыныптары ұйымдастырылған. 4 мемлекеттік мектептен, 1 жеке меншік мектептен ол жерге 66 мұғалім ауысу тәртібімен келеді. Бұл жерде 973 бала ауысу тәртібімен келеді деп жоспарлап отырмыз. Қасындағы мектептерден және алғашқы 3 құжат дайын болған жағдайда білім беру процесін бастай беруге болады. Екінші 90-да сабақ бастап кетеміз деген жоспарымыз бар. Қала әкімі аталған нысандарды аралап, қала тұрғындарын республика мерекесімен құттықтады. Іс-шара одан әрі Төлеп холл ғимаратында жалғасып, думанда гала-концертпен түйінделді. Қанат Жолдасбек, Нүркен Жалбиев, Алмаз Данабекұлы, жаңалықтар.